Бұрынғы ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаевтың ісін алқабилер сот қарайтын болды. Бұл қандай институт, құрамында кімдер бар? Алқабилер әділ төрелік ете ме? Бүгін ашық алаңда ашық сот процесінің талаптары талқыланады. Арнадан ауыспаңыздар. Мемлекеттік органдар арасында дау туындаса, оны үкімет шешетін болды. Бүгін мәжілісте тиісті заң жобасы бірінші оқылымда қаралды. Мәселен, егер бір мемлекеттік орган басқа ведомствоның шешімімен келіспесе, жоғарғы тұрған органға әкімшілік шағыммен баралады. Оның шешімімен де келіспеген жағдайда ол үкімет аппаратына жүгінуге құқылы, деді заң жобасын таныстырған әділет министрі Азамат Есқараев. Бұл заң жобасы мемлекеттік мекемелер мен қарапайым азаматтардың арасындағы қатынасты да реттейді, дейді депутаттар. Қарапайым азамат қарап отыр, оның құқығы бұзылып отырған, иә, мысалы, салық төлегенде ол айтады, неге мен салығым көп алдым, неге мен істеп отырсыңдар. Сол үшін әкімшілік неге жазады сотқа. Сот шақыртып алады да, мемлекеттік органда айтады, сендер мына акт неге шығарып отырсыңдар, неге қарапайым азаматтың құқықтарын бұзып отырсыңдар деп, дәлелдендер деп. Сол үшін баяғыда қарапайым азамат дәлелдесе, енді ол мемлекеттік органда дәлелдейді. Бәрі өзгеріп кетті.